Сондай-ақ өңір басшысы Павлодар қаласының спорттық нысандарын аралады. Аймақ басшысы жаттықтырушылармен және олардың тәрбиеленушілермен әңгімелесіп, спорт мекемелеріндегі жағдаймен танысты. Балалар мен жасөспірімдердің мамандандырылған олимпиадалық резерв спорт мектебінде 400-ге жуық оқушы акробатикамен, ал 150-ден астамы гимнастикамен айналысады. Жас спортшылар мен олардың жаттықтырушылары өз шеберліктерін шыңдай алатын және үлкен жарыстар өткізетін жаңа залды армандай. Жаңа спорт зал салу моральдық тұрғыдан ескі ғимаратты қалпына келтіруден көрі оңай. Бізде бірден 18 бапкер жұмыс істейді. Сондықтан кеңірек орын қажет, деді акробатикадан жаттықтырушысы Ирина Глушкова. Нам, конечно, нужен зал спортивный, более улучшенный, более высокий, чтобы мы могли именно в нашем спортивном зале проводить такие международные крупные турниры. Иностранные делегации, они любят наш город. И если бы у нас позволяло, как говорится, мы бы проводили много и Кубки мира, и чемпионаты мира. Бүгінде Баянтау спорт кешенінде жаттығатын көркем гимнастика бөлімінің 300-ге жуық тәрбиеленушісі де жаңа ғимаратқа көшуді тағаттана күтіп жүр. Қолданыстағы спорт залдың 9 метрлік биіктігі жеткіліксіз. Жаттығу кезінде снарядтар төбенің астындағы темір конструкцияларда жиі ілініп қалады. Биыл эстетика және көркем гимнастика мектебінің құрылысы бойынша жобалық сметалық құжаттама әзірлеу басталып, Әбілқайыр Сықақов жаттықтырушылар мен спортшыларды осы процеске қосылуға шақырды. Вам нужно включиться, нельзя чиновникам отдавать составление тех требований для зала эстетики и гимнастики, поскольку вы специалисты, вы знаете, что нужно учесть, какие должны быть тренажеры, какие должны быть условия. Волейболшы қыздарда гимнаст құрбыларымен бір шаңыраққа сыйысып жаттығып жүр. Нөмір екінші балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің командасы тек Павлодар ғана емес, облыстың басқа да қалалары мен аудандарының намысын қорғайтын атлеттерден құралған. Баянтауда ауыр атлеттер, дзюдошылар мен самбистер де жаттығады. Ауыр атлеттер бүгін онлайн режимде өтіп жатқан Қазақстан чемпионатына қатысып жатса, палуандар жарыстарға дайындық үстінде. Спорт кешеніне таяу жерде үстел теннис орталығының құрылысы жүргізіліп жатыр. Мердігерлер нысанның іргетасын 15 сәуірге дейін дайындап, алғашқы металл құрылыс материалдарын алуға уәде етіп отыр. Облыс әкімі оларға жұмыстардың сапасы мен оларды орындау мерзімдерін сақтау жауапкершілігі туралы ескертті. Астана мұз сарайында Әбілқайыр Сықақов жас хоккейшілермен әңгімелесті. Бұнда шайбалы хоккеймен 200-ден астам бала айналысады. Бұдан басқа мұз айдынында мәнерлеп сырғанаушылар, конькимен жүгірушілер және басқа да спортшылар жаттығып жүр. Сондықтан атлеттердің өздері де спорттық қызметкерлерде негізгі алаңға түскен жүктемені азайтуға мүмкіндік беретін жаңа Спорт Сити аренасына үлкен үміт артып отыр. Оның ашылуы биылғы жазға жоспарланып отыр. Алайда техникалық жағдайларға байланысты құрылысшылар белгіленген уақытта кейінге шегерулері ықтимал. Облыс әкімі спорт қалашығындағы футбол манежінің базасына да барып шықты. Ол кешенде қала тұрғындарының спорттық дайындықтарына тартуға болатын бос тұрған жерлердің көп екеніне назар аударды. Спорт мекемелерін аралау барысында Әбілқайыр Сықақов фитнес залдардың бірінде болды. Клуб иесі Юсуп Ибрагимов жақын арада жекпе-жек өнерімен айналысуға арналған жаңа зал ашуды жоспарлап отырғанын айтты. Аймақ басшысы Павлодар облысының кәсіпкерлерін, қала тұрғындары, әсіресе балаларды бұқаралық спортқа кеңірек тарту үшін белсенді түрде спорттық секцияларды ашуға шақырды. Сұлқарна Ермұратұлы, Ертіс Ақпарат.